Ташкенттегі жарылыстан 600-ге жуық пәтер зардап шекті. Қала басшылығының өкілі Шавкат Омурзақовтың мәлімдеуінше, апат кесірінен 26 көпқабатты үй мен 8 сауда орталығының, бір мектеп пен 2 балабақшаның көп жері бүлінген. 24 тұрғын үй мен 25 жер үйдің шатыры қираған. Өзбекстан президентінің пәрменімен қазір тексеру тобы құрылған, дәл қазір қалада қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Выделено более 2000. Апат салдарын жою үшін қорғаныс министрінің бұйрығымен жеке құрамнан 2000-нан астам маман келді. Қазір зардап шеккен тұрғын үйлерден адамдарды қауіпсіз жерге көшіру, қоқыс шығару, медициналық көмек көрсету сынды жұмыстар істеліп жатыр. Еріктілерді жұмылған. Барлығы жоспарға сай әрекет етуде. Айта кетсе, қыркүйектің 27-сінен 28-сіне қараған түні Ташкенттегі әуежай маңында қуатты жарылыс болып, 163 адам жарақаттанып, 2006 жылы дүниеге келген бір жеткіншек ажал құшты. Жарақат алғандардың 24 ауруханаға жатқызылды. Билік жапа шеккендерге көмек көрсететінін уәде етті.